Украина оппозициясын жактаган. Бүгүн мисалы сырткы иштер министри, Түркиянын сырткы иштер министринин өкүлү Евроодакта. Евроодакты кинеледи. Евроодакка айтты, онун мындай бир кине айтат. Сиздер Украинаны осындай бир кактыгыска, жагы азаматтык согуш алып келдиңиздер. Жагдайды шиеленистирип жибердиңиз дейт. Уйткени Евроодакка кошулмайбыз деп, я сиздер бизбен биргесиздер, не болмаса сиздер бизге карсысыздар деген сондай бир жагдайга келип койдуңуздар. Сүйтүп шиеленистирдиңиздер Украинадагы саясий жагдайды деп отур. Сиз калай карайсыз? Мүмкүн башка бир жолу бар эмес осыган осы бир кактыгыска келмөөдүн? Менин оюмча Евроодак басынан канча дегенмен 100ге жуук адам өлдү гой анда 80 басынан баштап Евроодак менин оюмча Евроодак Украинага аз акча беремиз дегени арене бул провокация болгон сыяктуу. Өйткөнү Ресей одан да көп беремиз деп убаде берди. Сонымен қандай жағдайы келдік. Енді не Ресейден ақша ала алмай жатыр, не Евроодақтан ала алмай жатыр. Ресейдің енді ғана санасына кірді. Ол енді ояқты Украинада қақтығыс болып жатыр. Енді оларға қалай транш жасаймыз деп. Сондықтан да енді екі жағынан кредиттен бас тарту байқап тұрмыз. Енді Украина халқы кедейленіп кеткен сияқты енді бұған қарағанда. Енді әрі Украин халқы өз қалауын айтпаса енді ешкім оған қолын созбас. Мысалы Евроодақ 20 миллиард долларды көмек қолын созамыз деп отыр. Бұл реформалар жасау үшін. Дегенмен осы 20 миллиард доллар сол елдің мәселелерін шеше ала ма мысалы? 20 миллиард доллар әжептеуір шеше алады, бұндай көмек болатын болса, жалпы Украина үкіметінің есептеуінше бұларға жақын алдағы 2 жылда керек сома 35 миллиард доллар бұларға керегі. Соның бірінші транспен 20 миллиард долларын Евроодақ береміз деп отыр, әжептеуір көмек. Бірақ мәселе тек қана қаржылық жағында емес қой. Бұл қаржылар қандай шарттармен, қандай негізде берілетіндігі. Бұл тұрғыда бағана жаңа сіздің қойған сұрағыңыз, мынау Евроодақ пен Америка Құрама Штаттары қандай да бір қысым жасап отырғаны. Иә, әрине, бұл халықаралық қатынастардағы заңдылық. Қандай да мемлекет үлкенді кішілі өзінің мүдделерін ең алдымен көздейді. Америка болсын, Еуропалық одақ болсын, Ресей болсын, бірақ дәл Украина жағдайында Еуроодақ пен Америка Құрама Штаттары әлдеқайда ұстамды, әлдеқайда байсалды позицияны ұстанды. Олар екі жақты да әділ былай қарағанда жан жақты. Олар екі жақты да айыптаған жоқ. Мүмкіндігінше жаңадай оппозицияны да ақылға шақырды, радикалдарын тоқтатуға шақырды, Януковичті екінші жағына күш қолдамауға келіссөздерге шақырды. Енді Ресейдің жағына алып қараңыз, жаңа көмек көрсететін. Олар Украина бұл жөнді мемлекет емес, өзінің мемлекеттігін құра алмаған байғұс ел. Бұлар сатқындар. Майданда тұрғандардың барлығы шетінен террористтер, ЦРУ-ға сатылған жаңағыдай жансыздар, маскүнемдер, нашақорлар айтпаған жоқ. Я оның ішінде қитетсе біз мынау Украинаның жерін барып басып аламыз. Украинаның мынау шығысы оңтүстігі мүлде Украина емес. Бұл орыстың жері, Қырым болсын, жаңағыдай Донбас болсын. Осындай арандатулар неге алып келді? Шын мәнісінде украиндықтар халық ретінде, ұлт ретінде түсіне бастады кімнің кім екенін. Және Ресейден қарасы аластап, қашқақтап отырғаны дәл сондықтан, Еуропаға ұмтылып отырғаны дәл сондықтан, Еуропаның қысым жасауынан емес. Еуропаның шын мәнісінде өркениетті демократиялық елдер құрамдастығы болғандықтан. Ал шын мәнісінде Украинаның қайда барады, қандай шешім қабылдайды. Бұл ендігі әрі ең алдымен Украина халқының өзінің шешімі. Және Ресей қаншалықты тырысқанымен, Путин қаншалықты жанталасқанымен осы мәселені Украина қалай болса да өз өктемдігімді, өз жаңағыдай билігімді сақтап қалам. Баяғыда кеңес заманында Мәскеу не айтады, Киев соны тыңдау керек. Бұндай мәселе енді шешілмейді. Осындай солақай өте ақылы қысқа саясаттың негізінде Мәскеу бүгінгі, Мәскеу үшін өкінішті нәрсе, айналасындағы барлық мемлекеттермен дерлік байланыстарын бұзып алды. Мейлі Прибалтика болсын, Грузия болсын, Әзірбайжан болсын, Өзбекстан болсын, бүгін мінекей Украина былай бара беретін болса, мынау кедендік одақта 1-2 жылдан кейін бәлкім Ресейдің өзі қалатын шығар. Жалпы бұл Украинадағы жағдай, осы саяси коллапс, экономикалық коллапс сондай бір дағдарыстарға келеді. Қалай ойлайсыз? Бұл сол елде алып келіп, орын алып бізге де бір әсерін тигізбей ме?
Егер біз өзіміздің ішкі жағдайымызда әлеуметтік жағдайларды дұрыстап шешпесек, әрине әкелу ондай мүмкін. Енді біз бәріміз бір кеңес одағында өскеміз, менталитетіміз қазақ халқында, украин халқында бірдей болу керек. Енді біз қазақтар екінші дүниежүзілік соғысқа қатысқанда біздің көп қазақтар украин үшін қаза тапқан өте көп аталарымыз осы кеңес одағының батыры атағын алған сол украин жерін азаттау үшін біздің атақты осы Қасым Қайшенов атамызды сол партизан отрядтарында соғысқан. Енді Украинаның тағдыры қалай болады? Жоғарғы Рада 25 мамырға президенттік сайлауды белгілеп отыр. Кім жеңіске жетуі мүмкін? Кличко, Яценюк немесе Тимошенко? Менің ойымша Кличко. Өйткені ол осы қазір майданда үш ай бойы ең белсенді болған, белсенді көрсеткен сол Кличко еді. Тимошенко осы үш ай бойы түрмеде отырып, соны бақыласа да бәрібір қазір енді жүруге де жарамайтын сияқты. Рухы бар шығар енді, бірақ ол енді президентке түсетін мен күмәнім бар. Кейбір ақпарат құралдары Тимошенконың тіпті бұл олар бұрынғы беделіне қарап ойлайды. Ал бұрынғы беделі енді қалды енді. Енді қазір күнге қарап отыр. Мысалы, Яценюк, мысалы, ол Кличкоға тек боксер ретінде қарайды деген. Ол Кличко, мысалы, ол әлі белгісіз бір қайраткер. Сондықтан оны халық сайламас деп ойлаймын. Ал Кличко енді қандай боксер, спортсмен болса да, бәрібір ол енді саяси сана сезімі бар. Саясаткер ретінде танылды дейсі? Иә, танылды. Енді ол егер оның қасында, жанында көптеген бір осы ақылшылар болса, әрине ол президенттікке жетеді. Жалпы менің ойымша, тұрғыда айтылған оппозиция серкелерінің, былайша айтқанда, барлығы лайықты президент болуға. Бірақ нақты кім болады, маған шынымды айтсам бәрібір. Себебі түпкілікті шешім шығаратын Украина халқы. Өздеріне қай басшы, қандай оппозиция өкілі ұнамды, сонысын таңдайды, мейлі Тимошенко, Яценюк, Ягнебук, немесе Кличко болсын. Ең басты мәселе бұл жерде біз мақта түсінетін, бұл мәселені, бұл тағдырды шешетін Украина халқы. Және жаңаға айтылған оппозиция өкілдері ең алдымен халқына жағатын болса, халқының сенімін ақтайтын болса, сонда ғана жеңіске жетеді. Және басқаша жасайтын болса, мынау Янукович сияқты, онда алып тастайды бұл халық. Мен бір ғана мысал келтіре кетейін, осыдан бір 2-3 күн бұрын болған. Тимошенко жаңағы майдан орталық алаңында сөйлегеннен кейін, бұлар Яценюкпен бірге кортежге отырып, аэропортқа жол алған. Сонда майдандағы көтерілісшілер кешегі жаңа кортежді тоқтатып, жаңаларға үлкен бір өздерінің талабын қойған. Тіпті жекіген Тимошенко мен Яценюкті. Біз бір блатнойлардан, бір өркөкіректерден құтылдық. Жаңағыдай өзде қалықпен санаспайтын, өзінше болып жүретін. Енді сіздер сол жолға түстіңіздер ме? Біз ондайға жол бермейміз дегендей. Нәтижесінде Яценюкті Тимошенкода кешірім сұрап, бұның қайталанбайтындығын айтып, Украина жасасын деп жүріп кетті. Яғни менің айтпағым, бұдан былай Украинада қандай да саяси шешімдерді Украина белсенділері, Украина қоғамы, халқы, ұлты өзі шешеді. Ал екінші мәселе, президент нақты кім болады, президент қай жолмен жүреді. Оның тұлғасынан президент болып қалуы осы халықтың ұйғарымына байланысты. Бұған дейін, мысалы, Янукович халқымен санасқан жоқ. Путин не айтады, соны істеп те жүрді. Енді ғой олай болмайды. Сондықтан ең басты мәселе нақты кімнің президент болуында емес, оның қалай президент болуында. Енді жоғары билікте болудың формуласы да мүмкін солай шығар жаңағы. Халықпен енді әр нәрсені. Негізі демократиялық мемлекетте солай болу керек. Президент қалай айтады болмау керек. Ел қалай айтады, халық айтады қалай. Президент соның жетегінде жүру керек. Демократиялық мемлекетте негізі солай. Егер Украина президенттік республика болса, енді ол парламенттік президенттік республика айналайын деп жатқан түрі бар. Иә, енді 2004 жылғы конституцияға қайта оралды ғой, парламенттің құзыретін күшейтетін.
жоғарғы рада енді ол сол бұрынғы конституция қайта оралды десе, соның шешімімен. Ал құрметті көрермендер, келесі аптада кездескенше, қош сау болыңыздар.